Достар, мен Биопик компаниясының бір тағы да тамаша өнімі, бұл Алифив өнімін айтқым келіп отыр. Бұл біздің денемізге арналған пластырлар. Ауырған жерді тез басады. Біздің мына буындарға да болады. Басымыз ауырса, арқамыз ауырса, беліміз ауырса, жөтелсек, соның бәрін тез арада уақытысында жоятын осы пластыр. Өте жұқа келеді, достар. Мына былай шешіп аласыздар, міне, көрдіңіздер ма? Білінбейді де, денеден білінбейді. Құрамында имбирь, турмалин, женьшень, капсаицин, калий, магний, соның бәрі бар екен, достар. Сондықтан бірнеше рет бөлуге де болады Оливив өнімін, және де кішірек қылып бөлсеңіздер де, беске, алтыға, төртке бөліп, өздеріңіздің қалауыңызша. Арқаңыз ауырып тұрса, екі жауырыныңызға бөліп, екі жауырын ортасына қоя саласыздар. Беліңіз ауырса, түгелдей қоя саласыздар, енді өздеріңіз білесіздер. Көкірегіңізге де қойсаңыз болады, жауыр жөтеліп жатсаңыздар. Және де жөтелге де өте көп тез арада қасиеті бар, тез арада басатын. Сондықтан қыздырып тұрып, бүткіл денеңізге микро, макро элементтерді сіңдіру арқылы бұл өнім 12 сағатқа қоясыздар, 24 сағаттың жұмысын атқарады, достар. Сондықтан қолданып алыңыздар, өте керемет өнім.